Бүгінгі өрнетін қайталатын сөздердің тізімі осылай болады. Әдеп, заңдылық, оқып, болдырмау, тұтыну, шоқыну, күн күркіреу, ысқырық, қожалық. Сөздердің тізімін орыс тілінің нұсқасында оқимын. Вежливость, закономерность, бережливость, предотвратить, потреблять, креститься, гром, свисток, хозяйство. Сөздердің тізімін қолданып, шығармамды жазамын. Күтіп тұрыңыз. Атақты көрешімен радиодағы сұхбатта. Сәлеметсіздер ме, құрметті тыңдаушылар? Біздің бағдарламамызда келесі сөйлесуші атақты көреші Иван Иванов. Еліміздің екі дүркін еркін күрес чемпионы. Сәлеметсіз бе, Иван? Сәлеметсіз бе? Шақыруыңызға рахмет. Біздің тыңдаушыларға сіздің күрес жолы қалай бастаған екенін қызық болады. Спортта алғашқы қадамдар туралы айта аласыз ба? Әрине, мен ауылда туып өскенмін. Әкем үлкен шаруа қожалығына ие болды. Өскенімде жас жасымнан бастап шаруашылықпен айналыстым. Ерте тұрып, мал сорып, мал бақтым. Әкеме кәсібімен көмектестім. Әрдайым бір ауыр нәрсені көтеріп жаттым. Солай шыдағымды да күшімде дамытып қойдым. Бірінші жекпе-жегіңізде бір ерекше нәрсе есіңізде сақтады ма? Әрине, күрес алаңға шығып, төрешінің бастапқы ысқырығын естіп, ол маған күн күркіреудей әсер етті. Әсер соншама қатты болғанда, мен шоқынғым келді. Жекпе-жегімде ұқыпсыздық көрсетіп, кәтіні жібіріп жеңілдім, деп күліп айтты Иван. Сіздің әзіл сыққақ сезіміңіз бар. Палуандармен сөйлескенде бір заңдылықты байқадым. Олар әдеп қасиетті тәрбиеленеді. Бұл немен байланысты? Осындай тәрбие бәрімізге бірінші күрес кілемінде қадамдарымыздан үйретілді. Жекпе-жекте қарсыластарымыз, басқа орындарда бауырларымыз. Бұл тәрбие. Спортшылардың тағдылары спорт аяқталғаннан кейін әртүрлі екендігін білеміз. Сіздің осы мәселе туралы ойындарыңыз қандай? Меніңше ең маңызды спортпен және спорттық бәсекелестікпен аяқталған адамдарға жаңа мақсаттарды қою керек. Бұл оларды мақсат жоғалуынан болдырмайды деп ойлаймын. Мақсатсыз бұрынғы спортшылар есірткі немесе ішімдік тұтынуына тәуелділікті дамып кетеді. Интервью с известным борцом на радио. Здравствуйте, уважаемые слушатели. В нашей программе сегодня известный борец Иван Иванов, двукратный чемпион нашей страны по вольной борьбе. Здравствуйте, Иван. Здравствуйте. Спасибо за приглашение. Нашим слушателям будет интересно узнать, как начался ваш путь в борьбе. Можете рассказать о первых шагах в спорте? Конечно, я родился и вырос в селе. У моего отца было большое фермерское хозяйство. Взрослея, я с малых лет работал по хозяйству.
Вставал рано, поил скотину, пас ее, помогал отцу с его ремеслом. Постоянно поднимал что-нибудь тяжелое. Так я развил и свою выносливость, и силу. Осталось ли что-нибудь особенное в памяти о вашем первом поединке? Конечно, когда я вышел на ковер и услышал первый свисток судьи, это произвело на меня эффект, подобный грому. Он был настолько сильным, что мне захотелось перекреститься. В том поединке я допустил небрежность, совершил ошибку и проиграл, со смехом сказал Иван. У вас есть чувство юмора. Когда разговариваешь с борцами, замечаешь одну закономерность. У них воспитано такое качество, как вежливость. С чем это связано? Такое воспитание всем нам прививают с первых шагов на борцовском ковре. На поединке мы соперники, а в других местах братья. Это воспитание. Мы знаем, что судьбы спортсменов после завершения спорта бывают разными. Каковы ваши мысли по этому поводу? Я считаю, что людям, завершившим спорт и спортивную карьеру, самое главное – ставить перед собой новые задачи. Это, я думаю, убережет их от потери цели. Без цели бывшие спортсмены могут развить зависимость от употребления наркотиков или алкоголя.